Малики яумиддин. Малики яумиддин. Қиямет күнінің патшасы, егесі дейді. Қиямет күнін Алла тағала көптеп суреттейді Құранда. Өте көп суреттейді. Әл-хаққату мәл-хаққа деп айтады. Шын ақиқат келе жатыр алдарыңызда дейді. Bir сөзінде «Иза вақаатил вақиа» дейді. Сол уақиға анық бір болатын кез болады дейді. Bir сөзінде «Әл-қариату мәл-қариа» дейді. Есікті қағып тұрғанын кім екенін білесің ба, сенің есігіңнің қағып тұрғанын дейді. Ол қиямет дейді. Қияметтің жақындығы сонша есігіңізді қағып тұр дейді. Қағып тұр. Ашу ғана қалды. Сол қияметте, бауырлар, мен деген патшалар, мен деген батырлар, ұлы пайғамбарлар, шыншылдар, ғалымдар, тіпті періштелер бастарын иіп, күніміз не болады деп тұрғанда, Алла тағала сол күні қалағанын кешіреді, қалағанын өсіреді, қалағанын өшіреді. Қиямет күнінің егесі, бауырлар, ол оңай сипат емес. Қиямет күнінің патшасы, білесіздер ма? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, қиямет қайым, заман ақыр болғанда Алла тағала жер бетіндегі бүкіл тіршілікті тоқтатады дейді. Күнде тоқтайды айналудан, айда тоқтайды. Бұрқылдаған ыстықтан теңіз қайнап таусылады. Таулар мақта сияқты түтіліп кетеді дейді Құранда. Сол ақыр заман болғанда Алла тағала бәрінің жанын алуды бұйырады. Бәрі өледі, бәрі өледі, бәрі өледі. Ең соңында жан алғыш періште қалады. Оның да жанын алады Алла тағала. Ешкім қалмайды. Сол кезде дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Алла тағала тұрып айтады екен: Айнал мутакаббирун, айнал джаббарун. Кәні тәкаппарлар осында. Кәні тәкаппарлар. Мен деп сөйлейтіндер кәні көрейікші соларды. Айнал джаббарун. Кәні зорлықшылдар. Қай жақта сол? Менің күшім көп, менің малым көп, менің танысым көп дегендер кәні көрейікші соларды дейді екен. Бірақ ол жерде жауап айтатын ешкім болмайды. Ешкім болмайды. Құран-ы Кәримде айтады, сол күн жалғыз, қаһарлы, әділетті патшаның қолында болады дейді. Иә, әділетті болады. Сол күндегі әрбір қылдайда жақсылық есепсіз қалмайды. Бірақ әрбір қылдайда жамандық есепсіз қалмайды. Бауырлар, бұл дүниеде есеп жоқ. Сізден ешкім есеп сұрамайды. Амал жасайсыз, білгеніңізді істейсіз. Бірақ қияметте амал болмайды. Ешқандай да жұмыс жасай алмайсыз. Ол күні тек қана есеп болады. Әрбір істеген амалыңыздың әрбірін біреулеп есептеп алады. Жақсылық шағыңды қайда жібердің? Мен саған пәлен жыл өмір бердім. Әр өмірді қайда жібердің? Әр күніңді қайда жібердің? Омар халифа айтады: Хасибу анфусахум қабла ан тухасабу. Өздеріңді есептеп алыңдар, арғы күні барып есептелмей тұрып дейді. Есептелмей тұрып, мына жерде есептеліп алыңдар дейді. Бауырлар, төсекке жатар уақытыңызда бір көп емес, бірнеше минут өзіңізге уақыт беріп, я Аллахым, мен кіммін? Бүгін не істедім? Ертең не істеймін? Деп, бір күніңіз болса бір күнге, аптасына бір күн болса да, бір аптаңызға болса да есеп беріңіз. Мен қайда келдім? Не істеп жатырмын? Енді қайда бара жатырмын? Енді не істейін? Осы есебінің бәрін дұрыс болған адам ертең дұрыс болады. Осы есебінің бәрі бұрыс болған адам
ертең бұрыс болады. Бауырлар, Құран-ы Кәрімде Алла тағала осындай ұлы сүрені түсірді. Әлбетте бұның бәрін айтуға уақыттар шама жеткенше түртіп өте қысқа айтып жатқанның өзі осынша уақыт. Әлі жартысына енді келіп жатырмыз. Бауырлар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Фатиха сүресін бір адам оқыса, былай деп жауап айтады екен Алла тағала: Альхамдулиллахи раббил аламин десе. Бұл Сахих Муслимда келеді. Осы Фатиха сүресінің Альхамдыдан басталатынына дәлел. Өйткені біреулер айтады, Фатиха сүресінің алғашқы аяты бисмилля деп. Жоқ, Сахих Муслимда келген. Фатиха сүресінің ең біріншісі Альхамды екендігіне. Өйткені осы сүре туралы Алла тағаланың сөзін келтіріп айтады. Егер бір пендесі Алла тағалаға Альхамдулиллахи раббил аламин десе, Алла тағала жауап айтады екен: мені пендем мақтады дейді екен. Ар-Рахманир Рахим десе, мені пендем ұлылады дейді екен. Малики яумиддин десе, пендем маған басын иді дейді екен. Ияка набуду ва ияка настаин десе, саған ғана құлшылық етеміз, саған ғана сүйенеміз десе, бұл пендеммен екеуміздің арамыздағы нәрсе дейді екен. Ихдинас сиратал мустақим, бізді тура жолға баста десе, Раббым өз жайлы айтты, сұрағаным берем дейді екен. Сұрағаным берем. Сол үшін біздің қазақта біреуден бата сұрау деген сөз бар, дұрыс па? Бата. Бата деген сөз қайдан шыққан, нені береді ол? Білесіз ба? Бата дегені арабтың Фатиха деген сөзі ол. Біздің қазекең Ф деп айтпайды, соны Б деген. Фатиха емес, бата бола салған сол. Неге екенін білесіз ба? Фатиха дегені бұл дұға. Егер бір кісі келіп сізге маған бата беріңіз десе, қолыңызды жайып Фатиха сүресін оқып берсеңіз, сол жетерлі болады. Өйткені бата дегеніміз сол Фатиха сүресі. Бастан аяқ қолды жайып оқысаңыз, сол Фатиха, сол бата болады. Бата дегеніміз ішіне бәрін қамтыған дейді ғой. Иә, Фатиха сүресі ішіне бәрін қамтыған.